28-ші шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, маңызды шешімдер қабылдау үшін қиын күн болады, және болашаққа қатысты жоспарлар құрудың өзі де біршама қиындықтар тудыруы мүмкін. Сол себепті осындай шаруаларды бүгінші кейінге қалдырғаныңыз дұрыс болмақ. Жауапкершілігі аздау, жеңіл, жүйкеңізді жұқартпайтын жұмыстармен айналысуға кеңес береміз. Жүйкеңіздің темірден жасалмағанын естен шығармаңыз. Ең дұрыс шешім тынығу болмақ. Торпақ, бүгінгі күні ешкімінде сөзін бөлмеңіз. Адамдарды мұқият тыңдай білсеңіз, олардың сізге пайдалы кеңестер беріп жатқанын аңғаратын боласыз. Тіпті сізбен сөйлесіп жатқан адам сізге ұнамай, оның айтып жатқан әңгімелері қызықсыз болса да, оның сөздеріне зер салыңыз. Сеніңіз, осы шыдамдылығыңыз үшін өзіңізге талай алғыс айтатын боласыз. Егіздер. Егіздерге бұл күні өзін жақсы сезіну үшін дене жаттығуларын жасап, белсенді қозғалыста болу керек. Сіздің қызба темпераментіңізді бақылауда ұстау үшін үнемі қозғалыс керек. Сол себепті спорттың бір түрін таңдап, сонымен үнемі шұғылданыңыз. Жасыңыз нешеде болса да түрлі сылтаулар айтып кейінге қалдырмаңыз. Сіздің денсаулығыңыз, сіздің дене сымбатыңыз тек қана сіздің қолыңызда. Сондықтан да сізге сәттілік тілейміз. Шаян, бұл күні жаңа шаруаларды қолға алуға кеңес бермейміз. Бұның нәтижесі сізді қуантпайтын анық. Оның үстіне түсініксіз шаруалар сіздің беделіңізге, осы уақытқа дейін жинаған абыройыңызға да сыза түсіруі мүмкін. Сол себепті тәуекелге бармай, жақсы, сенімді ұсыныстарды күте білгеніңіз дұрыс. Арыстан, ақпараттарды іздестіруге көбірек уақыт бөлгеніңіз жөн. Арыстандарға бұл күн жаңа нәрсені үйреніп, оны қабылдауға, білімдерін тереңдетуге аса қолайлы болғалы тұр. Өзіңізге қызықты тақырыптарды тереңірек зерттеңіз. Көзіңіз ашылғаннан кейін сіздің алдыңызда жаңа мүмкіндіктер ашылатын болады. Бекеш. Башылық тарапынан жасалатын ескертулер мен қысымдарға бола уайымдап, еш нәрсені көңіліңізге алмаңыз. Тек өзіңізге тесілі жұмыстығына атқаруға кеңес береміз. Сіздің орныңыз кез келген ортада ерекше, әрі сіздің әріптестеріңізде, башыларыңызда бір күнде жұмыс атқаралмайды. Себебі сіз жауапты әрі өте тәжірбелі мамансыз. Таразы, бұл күн ешқандай да ерекше оқиғалар сөйтетін қарапайым күн болады. Өзіңізді шынай ұстаңыз. Өзгелер үшін өзіңізді мақты әрі шаршамайтын болып көрсетудің еш қажеті жоқ. Шынайлық принциптерін ұстансаңыз, өміріңіздің бір шама жеңілдеп қалғанын міндетті түрде байқайтын боласыз. Сіздің ақылыңыз, ерекше зерттеу, бағдарлау қабілеттеріңіз сізді онсыз да өзгелерден ерекшелеп тұрады. Саршаян, егер сізге жала жауып жатса, ақталуға тырыспаңыз. Оның үстіне, сіздің күнәсіз екендігіңізді дәлелдейтін нақты айғақ болмаса, күшіңізді тауысып, уақытыңызды құрбан етіп, өзгелерді сендірудің еш қажеті жоқ. Шындық көп ұзамай өз ақ су бетіне шығады. Сонда сізге жала жапқандар мен сенбегендер ыңғай жағдайда қалатын болады. Мерген, бұл күні үйден өзге жерлерден ас ішуге кеңес бермейміз. Көптеген мергендер асхана, кафе секілді жерлерде тамақтанатын болса, уланып қалу қаупі бар. Егер жұмыстармен сыртта тамақтануға мәжбүр болсаңыз, бұзылмайтын нәрселерді ғана жегеніңіз дұрыс. Бастысы, азық түліктердің сақтау мерзіміне мән беріп қойыңыз. Тәуешкі, бұл күні шақырылмаған қонақтарды қабылдауға кеңес бермейміз. Себебі бүгінгі күні тәуешкілер үшін жоспарланбаған нәрселердің барлығы оңай бермейді. Өзгелерді өкпелетіп алмас үшін олармен байланыстарды бүгінше азайтуға тура келмейді.
Сухой ваш, бұл күні сізге жымия қарап тұрған адамдардан бойыңызды аулақ ұстауға тырысыңыз. Бұл күні сізді кейбір адамдар қармағына түсіруге тырысуы мүмкін. Сақтықта қорлық жоқ демекші, өзіңізді өзгелердің алдап, пайдаланып кетуіне жол бермеңіз. Балықтар, жақындарыңызға кішігірім сыйлықтар жасауға кеңес береміз. Оларды сіз ұзақ уақыт бойы тосын сыйлармен қуантпадыңыз. Сіз үшін жақындарыңыздың жымиғаны барлық нәрседен де қымбат. Бұл күні барлық нәрсенің тек қана жақсы жақтарын байқауға тырысыңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.